Армысыздар көрермен, Қарақалпақстанда болған қанды оқиғаға байланысты Өзбекстан билігінің азаматтарды қудалауы жалғасып жатыр. Ақпараттар ашық болмағандықтан Өзбекстанның, оның ішінде Қарақалпақстанның өзінде қанша адам қуғын сүргінге ұшырап жатқанының толық мәліметі жоқ. Себебі ондай ақпараттар барынша сыртқа шығарылмайтыны бар. Қазақстан Халық Ассамблеясының таратқан хабарына қарағанда, Өзбекстан билігі Қазақстан қарақалпақтарына да ауыз сала бастаған. Кезінде Қарақалпақстаннан бой тасалап келген белсенділерді қойып, енді бұрыннан Қазақстан азаматы болып табылатын ұлты қарақалпақ азаматқа іздеу жариялаған. Өзбекстанның ішкі істер министрлігі қарақалпақтардың Маңғыстау облысы бойынша Аллаяр жол деп аталатын этно-мәдени бірлестігінің төрағасы Қазақстан азаматы Ниетбай Оразбаевтың соңына шырақ алып түскен. Оны тұтқындап Өзбекстанға экстрадициялануына әрекет етуде. Ниетбай Оразбаевқа Қарақалпақстанда болған ереуілге байланысты Өзбекстанның конституциялық құрылысына қол сұқты деген айып таққан. Қазақстан Халық Ассамблеясының таратқан хабарында Ниетбай Оразбаевқа айып тағуға негіз жоқ. Бұған дейін Қарақалпақ диаспорасының Алматыдағы 4 адамына айып тағылғанда, енді Ақтау қаласының тұрғынын айыптауға ешқандай негіз жоқ. Ереуілдің кезінде Ниетбай Оразбаев Қаржанбас кенішінде вахталық ауысында жұмыста болған. Ол қызмет көрсету компанияларының бірінің тобына басшылық етеді. Қазіргі уақытта Ниетбай Оразбаев Өзбекстан билігінің сұранысы бойынша Қазақстан ішкі істер министрлігінің іздеу жүйесіне іздеудегі адам ретінде енгізілген көрінеді. Сондықтан өзі азаматы болып табылатын Қазақстан аумағында еркін жүріп тұра алмайтын болса керек. Бұған дейін Қазақстанда ықтиярхатпен жүрген қарақалпақтардың 4-еуі тұтқындалған деген хабар тараған. Енді Өзбекстан Қазақстанның азаматын да тұтқындап алып кетуге әрекет етіп жатса керек. Әзірге Қазақстан құқық қорғау органдары Ниетбай Оразбаевты экстрадициялаған жоқ. Ол Маңғыстау облыстық прокуратурасына шағым жазып, Қазақстан азаматы ретінде құқығын қорғауды сұраған. Өзбекстан билігі Қазақстан азаматы Халық Ассамблеясының мүшесі Ниетбай Оразбаевқа халықаралық іздеу жариялап отыр. Ниетбай Оразбаевтың сөзіне қарағанда 6 қазанда Қарақалпақстандағы туған жері Хожели қаласының ішкі істер органынан өзіне іздеу жарияланғаны туралы ақпарат түскен. Ал полиция департаментіне барғанда оған Хожели сотының қаулысын көрсеткен. Қаулыда шілдедегі қанды оқиға кезінде Аллаяр жолы этно-мәдени бірлестігінің төрағасы өзбек билігіне қарсы үгіт насихат жүргізді деп жазылыпты. Қаулыда оны қарақалпақ белсенділерімен байланыста болды деп көрсеткен. Бұған дейін Алматыда Қарақалпақстандағы оқиғаға байланысты 4 қарақалпақ белсендісі Қошқарбай Төремұратов, Жангелді Жақсымбетов, Раиса Құдайбергенова, Зиуар Мирманбетова ұсталған деген хабар болған. Шілде айының басында Қарақалпақстанда жаппай наразылық тұтанып, тұрғындар конституция жобасына қарсылық білдірген. Наразылықты күшпен басып жаншыған Өзбекстан билігі Қарақалпақстанда төтенше жағдай жариялаған болатын. Ресми мәліметке қарағанда Қарақалпақстандағы оқиға кезінде 21 адам қаза болған, 516 адам ұсталған. Қаза болғандардың 14-і бейбіт тұрғын, 4-еуі қорғау органдарының өкілдері. Осы оқиғадан кейін Өзбекстан парламенті конституция жобасында Қарақалпақстанның егемен мәртебесін сақтау туралы шешім қабылдаған. Негізінен қай мемлекет болмасын экстрадициялауға сыртта жүрген өз азаматын сұраушы еді. Өзекеңдердің Қарақалпақстанда туған, бірақ осы күні Қазақстан азаматы болып табылатын адамды экстрадициялауға әрекет еткені қаншалықты жөн немесе жөнсіз екенін кім білсін?